Қазақстан Республикасының президенттігіне алғашқы үміткерді аграрийлер ұсынды. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының кезектен тыс 20-шы съезінде Жигули Дайрабаевтың кандидатурасы мақұлданды. Өз кезегінде Қазақстан фермерлер қауымдастығының басқарма төрағасы ауыл шаруашылығының хал-ахуалын жақсартып, еліміздің азық-түлік қауіпсіздігіне қатысты қордаланған мәселелерді шешу үшін еңбектенетінін айтты. Сонымен қатар Қазақстанның аграрлық саладағы потенциалын толық ашуға уәде берді. Ауылдың қамын ойлаймын деп шулап жүргендердің арасында ауылдың шын жанашыры жоқтың қасы. Олар жерде жұмыс істейтін адамдардың мүддесі емес, жеке өз пайдасы. Мен қалтасын ойлап жүрген азаматтар екенін көріп тұрмыз. Нәтижесінде қарапайым шаруа өз мәселесімен өзі арпалысуға мәжбүр. Сондықтан бұл жағдайда ауыл партиясы өз қызметін барынша жандандырып, ауыл өнеркәсібінде болып жатқан барлық бастамаларды бас болуы керек. Бұл ұстаным осы сайлау және алдағы парламент сайлауында негізгі бағытымыз болуы тиіс. Бұл менің президент үміткері ретіндегі басты миссиям.